6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Жылдыздай ағамыз, қиырға барамыз. Қаланы іздейміз, қаланы табамыз. Ұшқырлар сапарда қосылған қатарға. Тамаша, тамаша жар сайын қастанды. Алақай балалар саяхат басталды. Тамаша, тамаша жар сайын қастанды. Саяхат басталды. Бүгін біз Мәскеудеміз. Ал тұрған жеріміз Қызыл алаң деп аталады. Бұл Мәскеудің жүрегі. Мұнда Мәскеу Кремлі орналасқан. Сонымен қатар, үлкен мұражайлар, кесене мен шіркеулер, және маңызды ескерткіштер де бар. Мен теледидардан көрген көріністер осы жер екен ғой. 9 мамыр, жаңа жыл сияқты үлкен мерекелерді мәскеуліктер дәл осы жерде қарсы алатынын білем. Ал қыста бұл жер үлкен мұз айдынын айналатынын көріп, тамсанған едім. Солай ма? Мен ол туралы білмеппін. Тұлпар, Айша мен Дидардан қала туралы ақпарат алайық. Сәлем, қалайсыңдар? Сәлем, достар! Бәрі керемет. Мәскеуді аралап, көрікті жерлермен танысып жүрміз. Керемет. Ендеше қала туралы кішкене айтып берейін. Мәскеу – Ресейдің астанасы. Дүние жүзіндегі ең ірі қалалардың бірі. Іргесі 1147 жылы қаланған. Атауы осында ағатын Мәскеу өзенінің құрметіне қойылған. Тарихы терең, бұл қала өнер мен білімнің орталығы. Сондықтан Мәскеуге туристер өте көп келеді. Бұл жерде көретін керемет жерлер көп. Ендеше бірге аралайық. Тұлпар, қара! Мәскеудің тіпті Ресейдің ең үлкен мақтанышы Мәскеу ұлттық университеті. Бұл әлемге әйгілі озық оқу орны. Мәскеу ұлттық университетін білем әрине. Бұл жерде оқу көп деген балалардың арманы. Біздің көп деген атақты ғалымдарымыз, қайраткерлеріміз осы жерде білім алған. Білімше, кезінде мұнда атақты жазушымыз Мұхтар Әуезов дәріс берген. Әлемнің үздік студенттері мен мұғалімдерін жинайтын бұл университеттің ғимараты да әсерлі екен. Тұлпар, қара, біз ретро көліктер мұражайына келдік. Ондай да мұражай бола ма? Әрине, көлік тарихы, қала тарихы. Сондықтан ескі көліктер қандай болғанын, қалай дамыған зерттеу өте қызық. Бұл мұражайда 300-ден астам көліктер бар. Оның ішінде ескі автобустар, троллейбустар, трамвайлар, автокөліктер, жүк көліктері, метро да бар. Ой, Дидар, қызықтырып жібердің ғой. Онда біз көп созбай музей ішін аралайық.